ары сабағымызды жалғастырайық енді біз қазір екі айқас түзудің арасындағы қашықты табу формуласын есетін боламыз шығаратын боламыз жалпы екі айқас түзудің арақашықтығын табу үшін дайын формуламен нестеуге қолдануға болады ол тез нестеуге, есептеуге көмегін тигізеді әрине бұл жерде мен сіздерге қазір тағы да матрицаны айтуыма тура келеді матрица негізінде өте оңай нәрсе қазір тағы да бір рет айтып өтемін сол бір айтқан нәрсемен сіздер уже шығара берсеңіздер болады жалпы айқас түзу дегеніміз не мынау l бір деген түзумен қазір мен ә, сіздерге бұл жалпы есептің иә мына сызбаның 3D версиясын көрсетейін кішкене түсінікті болу үшін мінекей мына ә, сызбаға қарасаңыздар иә жалпы бұл жерде бізде негізінде ә, бастапқыда не болған қазір мен мына жерден нені алып тастайын ә, түсініктірек болу үшін міне қараңыздар призманы алып тастай салайық ә, және бізде бұл жерде мынаны алып тастайық міне қараңыздар бізде екі айқас түзу болған екі айқасы деген сөз бір бірімен қиылыспайтын түзулер бір бірімен қиылыспайтын кеңістіктегі параллель емес түзулер мысалы мына екі түзуді алсақ болады иә біреуі былай біреуі былай жатыр бірақ қиылыспайды және олар параллель емес міне осындай екі түзудің арақашықтығын табу үшін бізге көмекке не келеді біз осы екі түзудің бойынан м 1 және m 2 нүктесін таңдап аламыз сосын не істейді солар арқылы біз параллелепипед құрастырамыз яғни бұл жерде мен қазір алдын ала иә дайындап сызып қойдым так біздің призмамыз қайда міне қараңыздар ол параллелепипед қалай салынады деген кезде былай біріншіден мынау m 1 м 2 деген иә ә, вектор арқылы мен мына жерге қазір вектор жүрсем болады осы вектор арқылы не істейміз мынау параллелограмм саламыз астына бірінші мына астыңғы бөлігін саламыз мін. осы астыңғы бөлігін салғаннан кейін мына екінші түзудегі бағыттаушы вектор арқылы міне мынау арқылы біз не істейміз сол параллелепипедтің бүйір қырын саламыз сонда бізде қандай параллелепипед шығады екен тік параллеппипед иә тік параллепипед тік бұрышты емес міне осы параллеппипедтің енді бізде бұл не үшін керек деген кезде осы параллепипедтің қазір біз мына жерде биіктігін көрсетейік міне қараңыздар сонда бізде қандай қорытынды шығады екі айқас иә түзудің арақаштығын табу үшін сол айқас түзулер жатқан өзара параллель жазықтықтың екі параллель ара арақаштығын тапсақ есеп шығады екен ал ол екі параллель жазықтық қайсы біреу мынау әрине міне иә мынау мына жақта жатыр екіншісі мына жақта жатыр міне осы екі өзара параллель жазықтықтың қашықтығы бізде нені береді ол бізде мына бір көлбеу параллелепипедтің мынау тік паральпед емес не жаңа кішкене қайта айтқан екенмін ол көлбеу паралепепед осы көлбеу параллепипедтің биіктігін береді екен міне көрдіңіздер ма сонда бізде осында бір қорытынды шығады міне мынау бізде бірінші түзу екінші түзу мынау сол екеуінің арал алынған нүктелер сонда біз не істейміз қазір бұл есептің иә бұл қашықтықтың формуласын шығаратын боламыз ал кеттік так да, мынау бізде L1 деген бір түзу L2 деген екінші түзу бізде біз уже білеміз иә ол түзу қалай беріледі а екі деген ол бізде То А1 мен А2 жазып алайық. А1 деген ол бірінші түзудің несі бақтаушы вектор, оның координаталары қандай? L1, M1 және N1. А2 деген ол екінші түзудің нелері бақтаушы векторы L2, M2, N2 деген немен координаталарын берген. Ал M1, M2 дегеніміз не? Ол бізде мына бір ә, түзулердің түзулерден алынған нүктелер м1 деген ол бізде x1 y1 және z1 деген координаталар бар м2 деген нүктеде x2 y2 және z2 деген өзінің координаталар бар жақсы сонда қараңыздар біз бұл мына жерден байқа болсаңыздар мен м1 м2 деген вектор жүгіздім. қараңыздар бізде негізінде ол жоғарғы математиканың курсында айтылады иә мен қазір сіздерге бұл есепті матрицамен де матрицасыз да шығаруды көрсетемін бірінші матрицамен әрине тезірек болады сол үшін мен сіздерге қазір әдейілеп матрицаны көрсеткім келіп отыр қараңыздар мына бір м бір қараңыздар м бір м екі деген вектор так оны да мен көк түспен бояй салайын міне м бір м екі деген вектор міне көріп тұрсыздар мен не істеймін анау а екі деген векторды мына жерге көшірсем бола ма әрине болады міне мына жерге әкеп көшіре салуға болады векторларды параллель көшіргенмен ештеңе өзгермейді сонда бізде байқасаңыздар бір нүктеден шыққан үш вектор тұр астындағы екі вектор ол параллепедтің несін астындағы жағын беріп тұр ал мынау үшінші вектор ол оның бүйір қырын беріп жатыр осы үш вектордың аралас көбейтіндісі үш вектордың аралас көбейтіндісі нені береді аралас көбейтіндісі осы паралелі пипеттің несін береді көлемін береді сонда біз үшін ол бір жаңалық болып тұр қазір сіздер оны білмейсіздер параллепипедтің көлемі неге тең болады екен қараңыздар аралас көбейтінді дегеніміз мына бір м 1 m 2 деген вектордың сосын ненің а 1 деген вектордың сосын а 2 деген вектордың осы үшеуінің аралас көбейтіндісінің модуліне тең ал аралас көбейтінді деген ол бізде қандайда бір нақты санға тең болады ол бізде теріс санда болып қалу мүмкін сол үшінде біз оны модульге аламыз ал енді қараңыздар бізге керек қашықтық мына бір тұр Мұна мына жасыл иә жасыл қашықтық ол мына екі жазықтыққа перпендикуляр отыр екі параллель жазық. енді сонда менде қазір параллеипедтің көлемінің формуласы қандай еді ол бізде параллеипед ол s параллелограмм s параллелограмм көбейтілген мына бір қашықтық оны біз h деп белгілей салайық ал енді қараңыздар біздің бұл жағдайда осы параллеипедтің қай жағын қай бүйір жағын біз параллелограмм деп алып тұрмыз әрине мынасын мына бір бүйір жағы бізде қазір не болып тұр оның как табан ретінде қарастырамыз неге өйткені бізге осыған түскен биіктікті табу керек болып тұр сол себепті мен енді мынау бізде а екі деген мынау бізде а екі деген бағыттаушы вектор ғой жаңа осы көшіріп алып келдік сонда біздің параллеграмның ауданын қалай табатын едік ол уже осының алдын айтылған болады. с параллелограмм қазір мен мына жерге жазамын с параллелограмм қай параллелограмм керек екенін біз мына жерде бояп көрсеттік ол параллеграмның ауданы екі вектордың қандай екі вектор арқылы құрастырылған сол екі вектордың векторлық көбейтіндісінің модуліне тең болады яғни мен бүйтіп жазам. модуль ішінде так векторлық көбейтінді деген не екенін қазір тағы да бір қайталаймыз векторлық көбейтінді деген ол жаңа бір векторды береді екі вектордың векторлық көбейтіндісі жаңадан бір векторды береді иә векторлы көбейтінді ол скаляр көбейтінді емес екеуін шатастырмаңыз сіздер мектеп бағдарламасынан тек қана скаляр көбейтіндіні ғана білесіздер бұл енді бізде жоғарғы математиканың курсынан алынған бірақ осыларды білсек бұлар өте оңай біз мына есепті оңай шығарамыз тезірек шығарамыз сол үшін мен сіздерге қазір оны үйретіп жатырмын бұл нәрсе әрі сіздерге бірінші курста өте үлкен көмегін тигізетін болады өйткені дәл осы нәрсені сіздер бірінші курста өтесіздер так сонымен а, бұл параллеграмның несі болды ауданы болды сонымен біз қазір мына жерден не істейміз бұл екі қашықтықтың несін шығарамыз формасын шығарамыз аш тең екен сонда не нәрсеге мынау параллепипедтің көлемін параллелепипедтің көлемін неге бөлгенге параллеграмның ауданына бөлгенге тең болады екен яғни ол модул ә, аралас көбейтінді М1, М2, А1 және А2. Нау аралас көбейтіндінің модулін неге бөлеміз? А1 мен А2-нің векторлық көбейтіндісінің модуліне. Міне, мұна бізде формула, дайын форма. Осыған салып берсек, есеп, не істейдеген, оңай шығады екен қазір енді осыған байланысты біз не істеп көреміз бір мысал шығарып көрейік осыған байланысты бірінші біз осы мен айтып жатқан иә мына бір аралас көбейтіндіні мен векторлық көбейтінді арқылы шығарып көреміз одан кейін оны қолданбастан біз мектеп бағдарламасында білетін білімді пайдаланып шығарып та көреміз сонымен ал мына бір айқас екі түзу берілген бізге осы екеуінің ара қашықтығын не керек табу керек ондай болса бізге не керек деді бізге мына жерден түсінгеніміздей сол екі түзудің бағыттаушы векторлары керек а бір а екі сосын сол екі түзуден алынған бір нүктелер керек болды кеттік ондай болса мынау бізде иә бір түзу бірінші түзу болсын л бір ал мынау бізде параметрлік түрде берілген мынау екінші түзуіміз болады л екі Ал кет. Не істейміз? Бізге А1 керек. Бізге А1 керек. Бірінші бағыттаушы вектордың координаты бар. жерден көрініп тұр деп ойлаймын. 3 2 минус 2. Өте жақсы. Енді бізге А2 керек. Оны да біз мына жерден көріп тұрмыз. Бұл өте оң. Қай нәрсе? Бағыттаушы вектор. Ол не болады? Мына Т-ның алдында коэффициенттер 6 y-тегі t-ның алдында коэффициент -2 Және z дегі T-ның алдында коэффициент минус 1. Мінекей, мұна бізде екі бағыт ауш өйттір. Енді біз L1 деген түзуден M1 нүктесін аламыз. Ол, ол да, өте оңай, ол мұна жерде тұрмын. Мұна ол плюс 5, плюс 5, минус 1 дегендер ол азайтылық тұрғы. Демек, M1 деген нүктенің карнеталары минус 5, минус 5 және 1 болады. Ал, мұна екінші түзудің бойында жатқан нүкте ол бізде мыне жерде көрініп тұр бұл жерде уже дайын тұр ол ол тоғыз мына жерде т да бізде жоқ сан мына жерде екі міне мынау бізде бізге керек бүкіл ақпарат осы бін. осыларды білсек болды есеп шығайын деп тұр енді не дейді бізге формула бізге қазір m бір m екі деген вектор керек m бір m екі деген векторды просто координатасын жазып алайық не болады м екіден азайтамыз минус бес тоғыздан азайтқанда он төрт болып кетеді нөлден минус бесті азайтсақ бес болады екіден бірді азайтсақ бір болады ал енді біз не істейміз бірінші кезекте аралас көбейтінді яғни бізге осы үш вектор арқылы құралған параллелепипедтің көлемі керек кеттік көлем айтады формула айтады бізге в Бі, параллелепипед тең дейді аралас көбейтінді м бір м екі а бір иә а екі аралас көбейтіндінің модулі енді осы нәрсеге тоқталайық бұл қалай сонда бұл былай сіздер матрицаға қазір не істейсіздер м бір м екінің координатасын жазасыздар бірінші кезекте ол 14. төрт арасына кішкене орын қалдырыңыздар және бір астына енді а бірді жазамыз үш екі и минус екі одан кейін оның астына а екіні жазасыздар алты минус екі минус бір деп не істейміз матрицаның белгісін қоямыз міне біз қазір не анықтаймыз біз қазір бұл матрицаның анықтаушын анықтаймыз анықтауыш деп аталады оны қалай табамыз қараңыздар бұны уже мен бір рет көрсеткен боламын бірінші кезекте мына 14-ті аламыз дағыны жазып қоямыз енді көбейту дейміз дағыны сол 14 тұрған тұрған қатармен сол 14 тұрған бағанды өшіреміз Я, ойша өшіресіздер сонда не қалды енді қараңыздар мына жерде қалған нәрседен бірінші кезекте мына екеуін көбейтеміз яғни мен 2 мен бірді көбейтемін не болады екі болады енді азайтамыз одан формулада азайту енді неменен көбейтеміз мына минус екі мен минус 2-ні көбейдеміз. минус екі мен минус 2-ні көбейтіндісі плюс 4, сол сол ті надан азайтамыз болды Бо енді формулада екінші кезекте біз 5-ті аламыз уже минус бес оның не үшін минус 5, 5 екенін бір сабақта айтқан болатын? неге минус болатынын көбейту жақша ал енді дәл жаңағыны уже неме 5. бес 5 тұрған қатарды өшіреміз сосын 5 тұрған бағанды өшіреміз енді бізде қалған төрт сан бар сол төрт санды дәл жаңағыдай жасаймыз мына пен минус бірді көбейтеміз минус үш сосын азайтамыз одан алты мен иә yeah, минус екіні көбейтеміз алты мен минус екінің көбейтінсі қанша болады минус он екі ол жаққа сонда плюс он екі болып кетеді біз аз азайтамыз ғой оны енді соңында қайтадан плюс болады енді бірді жазамыз бір көбейту дейміз Ал, енді біз бір тұрған қатар мен бағанды өшіреміз. Әңі бір тұрған қатар мұнау, бір тұрған баған мұнау. Осыларды өшіреміз. Так, біздің аларын жаңа айтқан боладыңыз, өшетіп бәсі айсылай. Енді бізде қалғаны 3 пен 3, 2, 6, 2 дұрыс ба? Енді мен естейм, 3 пен мұна минус 2-ні көп Не болады сонда менде? Минус 6. Так, мен нажақа қайтадан дұрыстап жазай. Мұна бізде минус Осын 6 мен 2-ні көбейтемін, 12 азайтамыз. Минус 12. Ал, енді есептейік. Бұның барлығын есептегенде қандай сан шығады? Мына жерде минус 6-ны көбейтсек, минус 84. Так, мына жерде минус ә, 45. И мына жерде минус 18. Сонда бұл жерде қанша шығады екен? Минус 147 шығады. Қараңыздар, біз қазір аралас көбейтіндінің мәнін таптық демек оның модульге алып жазатын болса кен бізде көлем теріс болмайды 147. жеті міне бұл паралепипеттің көлемі 147 шықты окей енді маған не керек маған аралас а, векторлық көбейтінді керек а бір мен а ның с параллелограмм керек параллелограмның аудан табу үшін мен не формула бойынша не екен ол екі бақтаушы вектордың векторлық көбейтінділері екен ғой і мынау екен ал оны қалай табамыз оны да мен бір рет үйреткен Тағыда тағы да бір істейік ол векторлық көбейтіндіні векторлық көбейтінді ол бізде жаңа бір векторды береді ол қалай екен қараңыздар бірінші қатарға міндетті түрде и g, k деп жазасыздар и g, k. сосын астына не жазамыз а бірдің координатасын жазамыз ол үш екі минус екі сосын не жазамыз а екі алты минус екі минус бірді жазамыз сөйтіп матрицаның белгісін қоямыз енді дәл жаңағы нәрсені істейміз қараңыздар мен бірінші иді жазып қоямын и деген векторды бұл бірлік вектор енді жақшаның ішін істейміз дәл жаңағыдай и тұрған қатар мен и тұрған бағанды өшіріп тастаймыз даына екі мен минус бірді көбейтсек минус 2. минус екі мен минус екіні көбейтсек қанша болады дәл мына жердегі нәрсені істеп шығасыздар қараңыздар міне тура осы дайын тұр бізжң дәл осыны істедік минус екі мына жерде минус төрт болады енді минус и ж жазамыз енді не болады минус үш и он екі болады міне сосын плюс k деп жазамыз иә к ны өшірген кезде не қалады үш пен минус екіні көтсе минус алты және ар жақтан минус он екі сонымен Не бүлін, бүлін байқадық? Минус 6i минус я, 9g және минус 18k. Сонда бізде не шықты? Бізде вектор шықты. Координаталық қандай екен? Минус 6, минус 9, минус 18 деген вектор шықты. Векторлық көбейтіндеден вектор шығады. Сан шықпайды. Сонымен жазайық. Минус 6, минус 9, минус 18 деген не шығады екен? Вектор шығады. Ал бізге сол вектордың несі керек? Кө, несі? Модуль керек. Ал модуль деген сол вектордың ұзындығы керек. Ал ол ұзындықты біз қалай тауымыз? Түбір астында 36, 81, және 324. Ол бізде түбір астында қанша болады? 441 болады. Ол жиырма бірге тең болды енді ең соңғы нәрсе қалды ол бізде сол жаңағы ненің қашықтықты табу ол аш деп айтайық аш тең болады сонда параллелепедтің көлемі 147 болды оны неге бөлеміз параллограмның ауданына сонда бұл жерден 7 деген жауапты аламыз мінекей құрметті менің көрермендерім бұл сабақты көріп отырған білімге құмар жанға айтып жатырмын біздің жауап осылай шығады бұл әдіс сіздерге ұнаса иә өте қуаныштымын ұнамаған болса онда тұрған ештеңе жоқ өйткені бұл жерде сіздер қазір матрицадан қорқып отқан болуыңыз мүмкін одан қорқудың ешқандай қажеті жоқ бұл өте оңай нәрсе екен жақсы бұл бізде қазір не арқылы матрица арқылы шығару әдісі екен ал енді матрица емес иә басқа әдіспен біз өзіміз білетін ешқандай ә, матрицаны білмейміз ғой енді біз мектеп біз білетін біліммен қалай бұны шығарсақ болады соған келейік так мына жерде құрметті оқушылар әрине бұл онышы емес ә, бұл үшінші мысал еді мына жерде жазуымда қате кеткем бұл үшінші мысал осы сабағымызға байланысты үшінші мысал екен енді осы үшінші мысалды келесі бір әдіспен шығарып көрейік қараңыздар бұл әдістің ерекшелігі неде байқасаңыздар бізде мына бір екі жазықтық өзара перпендикуляр болып жатыр мен қазір көрсетейін міне мына екі жазықтық иә біз осы екі жазықтықтың несін тауып жатырмық арақашықтығын тауып оатырық қой ал біз былай істеп көрейік осы екі жазықтықтың теңдеулерін екеуін де емес біреуін тапсақ жеткілікті болады оны қалай істейміз Егер де қазір байқасаңыздар так мен өшіре салайын мына бір арақашықтық мына бір түспен жасыл түспен берілген мына жердегі кесінді осы кесінді ә, бізде екеуіне де перпендикуляр ғой демек осының бойында бізде қандай да бір нормаль вектор бар деген сөз иә yeah? ол нормаль вектор не болады ана екеуі параллель болғандықтан екеуіне де ортақ болмай ма иә yeah? сонда бір қандай да бір, yeah? бір вектор бар иә қандай да бір вектор екеуіне де перпендикуляр иә мысалы мынандай бір вектор бар деп алайық мысалы мынау нормаль вектор ол бізде осы екі жазықтыққа да не болады перпендикуляр болады окей okay ондай болса былай істейік бұл нормаль вектор не білеміз ол нормаль вектордың координаталары біз әрқашанда а б с деп аламыз иә білесіздер енді бұл суреттен байқағанымыздай ол нормаль вектор бізде ана екі жазықтықтың нелеріне бағыттаушы векторларына перпендикуляр дұрыс жазайық бұл нормаль вектор бізде перпендикуляр а бірге әрі Әрі перпендикуляр А 2-ге. Так, ондай оса қазір 2 скаляр көбейтінді жаза аламыз деген сөз. Окей, okay, жазайық. Нормал вектордың қарындар А бұтсы. Так, А 1 мен А 2-нің координатларымыз нәжеліне көріп тұрмыз. Ол 3-2-2. Сонда бі мен Бірінші, нормал вектордың скаляр көбейтіндісін немен А 1 деген вектормен жазатын болсақ қойта. Скаляр көбейтінді ол көбейтуді жазамыз. Кен болады. А1-дің координаталары мен отыр ол. 3, 2, минус 2, ал нормаль вектордың координаталарын көріп тұрсыз. Сонда мен езім 3А қосу 2Б и минус 2С. Бұл неге тен болу керек? Нөлге тен болу керек. Скаляр көй Енді мен нормаль вектордың А2 деген бақтаушы векторға да перпендикуляр екен білем. Өткені ол екі жазықты көз әрек перпендикуляр. Онда оның координаталары мен отыр 6, 2, және минус Онда 6 а минус 2 б минус тең ой. ал сонда мен алып тұрмын қазір мына жерде айтқанда бір жүйе алып тұрмын ғой қарғы. қараңыздаршы мына екі теңдеуден құралған теңдеулер жүйесін алып тұрмыз ал бұны қалай шешеміз так енді мен бұл жерде мынаны түсінікті де болып деп ойлаймын Мұнаны өшері слайд. сонда біздің жүйеміз бір мынандай түрде жазылып міне енді не істейміз бұл жерде осы екі теңдеуді бір біріне қосып жібере салайықшы не болады екен қосатын болсақ үшпен алтыны қоссам не болады тоғыз а болады мына екеуі жойылып кетеді маған сол керек болып тұр и минус үш с тең так бұл жерден біз не түсінеміз бұл жерден бізге керек ә, алатын теңдеу ол үш а неге тең болып тұр с ға тең болып тұр байқасаңыздар ал енді мен бұл жерде бұл нормаль вектор деген мына екеуіне перпендикуляр болатын кез келген тұр оның координаталары любой болуы мүмкін шексіз көп олар мысалы мен бүйтемін мен аны бір деп алып көрейін аның мәнін бір деп алып көрсем бұл жерден бізде с үшке тең болайын деп тұр иә окей пока что бәрі жақсы енді мен осы екеуін қойып мына теңдеудің екеуінің біреуіне қоямын да б ны тауып көремін мысалы мына астындағы теңдеуге қойып көрейікші не болады 6 азайту екі б азайту с деген үшке тең тең ноль болып тұр бұл жерден қазір б ны тапсам менде бір жарым шығып тұр да қараңыздаршы б бұл жерден бір жарым шығып мынау бір жарым деген бүтін сан емес кішкене есептеуге ыңғайсыз болады сол үшін мен не істеймін мынаның әрқайсысын екіге көбейтіп ала саламын онда мен аны бір емес а ны екі деп ала салаймын аны екі деп алсам онда с менде не болады алты болады жақсы оны не үшін істедік бізде б ол да бүтін сан шықсын деп істеп жаттынбыз онда мен мына жерге 6 а емес 6 емес 12 деп жазамын иә көріп тұрсыздар он деп жазамын с ның орнына алтыны жазамын сонда менде б не шығады үш шығады көрдіңіздер ма бүтін сан и екі еселенеді үш шығады болды Бо ондай болса менде қазір нормаль вектордың координаталары табылды болды Бо нормаль вектор шықты деген сөз уже есептің жартысы шығып тұр деген сөз нормаль вектордың координаталары а б ц яғни 2, 3, және 6 деген координаталар шықты енді осы жерде сіздерден адай сұрақ тууы мүмкін осы нормаль вектордың осы нормаль вектор мұнаға тең емес па деген сияқты бізде нормаль вектор емес па деген сияқты қараңыздаршы бұл жерде қазір мен нормаль вектордың ұзындығын тапсам біздің есептің жауабы шығайын деп тұр уже шығайын деп ол просто бұл жерде былайша айтқанда біздің жолымыз болып кетеді егер қазір мен мына нормаль вектордың ұзындығын тауып есептің жауабы деп белгілеп жіберетін болсам мысалы да енді біз бұл жерде алдын ала біліп тұрмыз ғой қараңыздаршы ана жауабын тауып көрейік қазір нормаль вектордың ұзындығы жеті шығып тұр да бірақ ол жеті шықпауы мүмкін еді егер мен мына жерде жаңа бір үш бір жарым деп алсам оның ұзындығы жеті болмас еді яғни бұл жерде просто чисто повезло деп айтамыз нормаль векторды мына жаңағы екеуінің арақашықтығын деп алуға болмайды ешқашан сондықтан наған былайынан істеп жүрмеңіздер ешқашанда ол нормаль вектор біз кез келген векторды алып отырмыз так жақсы енді мен нормаль вектор арқылы не істеймін қараңыздар мен мына жердегі мына жазықтықты мен альфа деп ала осы альфа деген жазықтықтың теңдеуін тапқым келіп тұр так оны табу үшін менде бүкіл нәрсе дайын не бар сол жазықтықтан м бір деген нүкте бар ма бар нормаль вектор бар болды маған сол жеткілікті мен не істеймін м 1 деген вектордың ә, аламын сосын сол жазықтықтың бойынан кез келген м нүктесін ала мысалы допустим мына жер бізде м деген нүкте болсын м нүктесі оның координатасын біз X, Y Z деп аламыз негізінде ол уже дайын тұршы ол мін мыналар ғой мана, бізге керегі маған не керек маған м 1 м деген вектордың координаталары керек м 1 м деген вектордың координаталары бізде қандай X азайту m 1дің координаталары бізде минус 5, оны плюс 5 мені тұр. Y азайту минус 5, ол плюс 5. И Z азайту 1. Міне, ол нәжеде дайын тұр. Ол мұна түзудің канондық тенгенеуді ұжы көрініп тұрады. Міне, m 1, m деген вектордың координаталары. Мен сол m 1, m деген вектордың, я, yeah, нормал вектормен скаляр көбейінісін жасам, менде жазықтықтың шығады. Оның сіздер тенгенеуі шығ екіні көбейтемін X плюс беске солай мен қазір альфа деген жазықтың теңдеуін жазам. кеттік альфа деген жазықтың теңдеуі так қазір бізден мынау кішкене не болып қалды ойланып қалды <coughs> так альфа деген жазықтың теңдеуі кеттік не болады екен сонда екіні көбейтемін X плюс беске үшті көбейтемін Y қосу беске Және 6-ны көбейтемін z минус 1-ге. Тен 0. Ал, енді осын бәрін ашып шықсам, 2x қосу, 3y қосу, 6z, осыны бірінші жазып алайық. Одан кейін бізде 10 бар, 15 бар, 25, азайтамыз алтыны 19. Ал, сонымен, біз қазір есепті не нәрсек айналды жүрек қараңыздар? Мен қазір бұл есепті, 2 параллел түзудің екі то есть екі параллель жазықтықтың арақашықтығын табу деген есепке айналдырып жібердім ал оны қалай табамыз ол өте оңай еді естеріңізде болса қараңыздар бізде бір жазықтық бар болып тұр енді мен осы жазықтыққа дейін қашықтау керек ана жазықтықты ол үшін не істеймін осы параллель мына жақта жатқан жазықтықтың бойынан любой бір нүктені ала саламын ол дайын тұр ғой бізде міне м екі ғой м екінің координаталары тұрған жоқ қой міне тоғыз ноль екі деп иә yeah, дайын тұр міне менде м 2 деген нүктенің координаталары 9, 0 және 2. Ол дайын. Сонда мен осы нүктеден мана бір жаңағы альфа деген жазықтыққа дейінгі қашықтық тапсам, болды ғой есеп шықтыр екен ғой альфа деген жазық. Ал оның формуласы қандай еді? Формула бізде A 0, B 0, C z 0 қосуды Бәр модуласында бөлінген нормал вектордың неседі ұзындығы А квадрат, Б квадрат және С квадрат менен осыған саламыз. Сонда бізде не болады? А деген ол жаң нормал вектордың координаталары 2. 3, 6, ал x0, y0, z0 деген ол бізде осы m2 деген нүктенің координаталар. Болды қойық. 2 мен көбейтем 9-ды, значит, Нау одан кейін 0 болып тұр бізде. Оны жазбай қойдым, жазай жаза берейік. 3 көбейтілген 0. Одан кейін 2 көбейтілген 6. И қосу Д-ның орнына біз не жазамыз? 19 жазамыз. Бөлінген нормаль вектордың ұзындығы А квадрат, Б квадрат и С квадрат. Сонда не шықты? Қараңыздар үстінде. 18 қосу 19, 37 қосу 12, 49. Ал астында бізде 7, есептің жауабы 7. Мені кейт көріңіздер ма? Біз қазір бұл есепті, өте қиын есеп күрделі есепті, екі түрлі тәсілмен шарты. Біреуі матрицаны қолдану, яғни форманы қолдану арқылы, екіншісі паралел жазықтардың арасындағы қашықтықы табу деген немен есепке келдіру арқылы қай тәсіл өзіңізге ұнады сол тәсілмен шығара берсеңіз болады мінекей осымен біз екі айқас түзудің арақашықтығын табуды үйрендік осымен біз кеңістіктегі түзу деген сабағымыздың үшінші бөлімін аяқтаймыз